Тасқындағы тосын әрекеттер Ақтөбеде үйім суға кетті деп жалған ақпарат беретіндер көбейген. Салдарынан төтенше жағдай қызметкерлері шынымен көмекке зәру жандарға уақытылы жете алмаймыз деп отыр. Оған қоса тегін берілген инертті материалдар үшін халықтан ақша жинаған алаяқтық деректері тіркелді. Осы және өзге де сұрақтар облыс әкімінің төрағалығымен өткен аппарат жиынында айтылды. Жиында аймақ басшысы су тасқынның алдын алу бағытында атқарылған жұмыстарды пысықтады. Төтенше жағдайлар департаментінің бастығы мен қала әкімі негізгі жағдайды баяндады. Ал ауыл аймақтағы ахуалды аудан әкімдері онлайн жеткізді. Оңдасын Сейілұлы ерген қар суын жедел сорып, су басқан үйлер мен инфрақұрылымдарды тезірек қалпына келтіруді тапсырды. Істеп жатқан жұмыстарымыздың арқасында адамдарды аман-есен алып қалдыңдар. Мына малға да пандемия келген жоқ. Мына осы тағы бір айтып кететін жағдай, толықтай арықтап алыңдар, егер материалдық шығыны болса, оны қалай өтейтінімізді, біз түбінде бірде бір адамды біз қараусыз қалдырмаймыз, оны тұрғындарға да айтыңдар, егер расында да бір осы су тасқынының материалдық шығыны болса, оны жаңағы қайтадан өзіне көмектесу жағын біз қолға аламыз. Облыс әкімі эвакуацияланған азаматтарға тиісті жағдай жасап, су тасқында үнемі мониторинг жүргізіп, бақылап отыруды міндеттеді. Айтпақшы, қысылтаяң сәтте көмек сұрап, жалған хабар бергендер көп. Бұл төтенше жағдай қызметкерлерінің жұмысына кедергі. Көп түскен телефондардың, шағымдардың көбісі жаңағы біздің қызметкерлер барған кезде олар көбісі анықталмай отыр. Ол жаңағы 1500 телефон қоңырау түсетін болса, оның 20% жаңағы өтірік фейк дейді ғой, сондай болып отыр. Сондықтан да көптеген біздің құтқарушылардың және жергілікті атқарушы органдардың жұмыстарын шамалы кешіктіріп отыр. Қала және аудандардағы су шайып кеткен аумақтар әлі бақылауда. Онда судың қай арнадан келгені тексеріліп жатыр. Осыған сәйкес облыс әкімі су өтетін жерге салынған құрылыстарға қатысты тиісті шара қолдануды тапсырды. Аудандар әкімдерімен, қала әкімімен бірлесіп, біріншіден талдау жасаңдар. Мына биылғы жылдың сәл ерекшелеу кей жерде, мысалы, бұрын тасыған жерлерге су барған жоқ. Қайта керісінше көптеген жерлерден су келе бастады. Ол ненің себебімен болды? Я бір жаңадан салып жатқан құрылыстар бөгет жасады ма? Я ол жаңағы айтып отырмын ғой, мына бұрынғы көне су арналарының үстіне салған құрылыстарды байқалды. Сонымен не істейсіңдер? Көшіресіңдер ол ойларды? Я болмаса айналма бір арық қазасыңдар ма? Я оболонка жасайсыңдар ма? Соны ойланыңдар ма? Аудан әкімдеріне бәрінде де айтып отырамын. Бұл күндері техника күші мен инертті материалдарға сұраныс жоғары болды. Соны пайдаланған бәз біреулер тегін инертті құралды өзгелерге сатып пайда көрген. Бірнеше фактор болды. Өзімді бір тұрғын үйге барған кезде бір белсенділер ұйымдастырып, және халықтан осы мәселе ұйымдастырылады деген жеткізген кезде, жоқ, біз өзіміз жиналып, қаржы жинағаннан кейін адам басынан, үй басынан 1000 теңгеден деп техника біздің тарапымыздан бөлім басшы болды қасында, төтенше жағдай бөлім. Және сол күнде біздің техника жұмыс жасады. Демек, сондай фактілер анықталғаннан кейін біз департамент полиция осы мәселені ұстап қарап, халыққа жеткізу мәселесін жеткізген болатынбыз. Сонда енді жаңағы қылмыстық әрекет ретінде түсінуге болады, ана полиция департаментімен анықтаңдар, арасында да осындай алаяқтар болса, біреудің жаңағы су тасқыны зардап шегіп қиыншылығы болса, екіншісі соның арқасында сонда пайда табайын деп жатқанымыз сонда. Тілсіз жаудан келер қауіп әлі сейілмей тұр. Қазірдің өзінде жердің тоңы 50-70 сантиметр. Аудандардағы жағдай мынадай. Қатынас бар қазір, мына өтек Орал жағымен қазір қатынас жүрді. Бізде тек ең мына сау қайым әзірге қайып болған жоқ, бірақ күнде су жақсы түскен, бірақ метр жарымға дейін түскен. Онда сөз қайыппен қатты барлық жетісіп беріп жатыр. Азық түлігін осы бақытқа кететін азаматтарды былай шығарып, ешқандай қатынаста ешқандай проблема жоқ қазір. Қазір қатынас ой жер бағытында бар, бірақ та оны капитальный қылып ертең су кепкеннен кейін толығымен жасап береміз. Бірақ қазір былай жоқ ашылды ғой? Кешеден бері ашылды.
Су әлсінесін онда сел бірте азаят, бірте көбе ауаның температурасына байланысты. Және біз Ақтөбеден бір колесіні Белорусты шығарып, ана Ақтөбеден келе жатқандағы, Ақтөбеқандағы жолын оң жағына жібергеді, қадалалық жолдарды қарап көтмеші деп. Ой жақта да барлық сайлардың барлығы әлі қарға және суға толып тұр дейді. Олардың бәрі қозғалған жоқ деп тұр. Олар бүгін ғана температура күшейсе, тағда судың көлемі көбею ықтимал. Енді мына қиын өзені су мол келді ғой. Сол енді бүгінгі таңда түнде Ақшатау елді мекеніне түнгі сағат 11-де ойдың суы келді. Арнасы өте жоғары онда сыншы. Қазір Талтоғай елді мекеніне келді. Енді бүгін кештетіп ойға келеді. Енді бізде қауіпті аймақтар енді бұрыннан Екпетал, Қаратал ауылы. Енді қосымша мына кешегі су деңгейінің көтерілуіне байланысты қарлы суымен Көптоғай селолық округінде Қарасу, Амангелді, Көптоғай елді мекендеріне кішкене қауіп бар. Осыған енді қазір Көптоғайға жүрейін деп отырмыз. Жиыннан кейін барып тағы да сол жұмыстарын жүргіземіз, қауіпті шаралар. Жиында облыстың орман шаруашылығының жайы туралы есеп тыңдалды. Биыл 15 миллионнан астам түп ағаш отырғызу жоспарда тұр. Ал өткен жылы орманшылар жұмысты артығымен орындаған жеткізді. Алайда облыс әкімі бұл салаға бөлінген қыруар қаржының атқарылған жұмысқа сай келмейтінін айтып кейді. Естеріңізде болсын, бұл тікелей мемлекет басшысының тапсырмасы. Яғни мына жасыл белдеу болсын, мына ағаштарды егу болсын, орман шаруашылығы дамыту болсын. Біз облыстық бюджеттен орман шаруашылығы мекемелеріне қыруар қаражат бөліп, бұрын соңды бір осы жылдың ішінде алдын ала техниканы алып беріп жатырмыз. Биыл бұның да жұмыс жалғасы табады. Бірақ оны осыда ұйымдастыру мына өздеріңізге байланысты. Бұл неден жаңағы еккен ағаштарын мал жеп қойды деген сөз. Не үшін ондай етіп жатырсыңдар? Егер оны дұрыс түрде қоршамасаңдар, бақыт ұйымдастырмасаңдар. Былай қараған уақытта былай тікелей келтіріп жатқан зияндар. Ойда қаражат бөліп, ағашы егіп, сөйтіп жүрген уақытта күтусіз қалып, тіпті айтуға келіп мал жеп қойды. Облыс әкімі басқарма басшысына жұмысты жүйелеп, жасыл желекті қалыптастыру жұмысына көбірек көңіл бөлуді тапсырды. Сондай-ақ сәуірдің 7-сінен бастау алатын 2 айлық тазалық акциясында атқарылуы тиіс тапсырмаларды нақтылады. Райгүлен Шыбай, Азамат Сауханов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.